Енді біздің дастархан жайнаулы тұр десек те болады. Кім келетіні қазір белгілі сияқты. Шақырайық е студияға. Аспаз Шолпан Рысбекова біздің студияда қонақта. Қайырлы таң, Шолпан ханым. Қайырлы таң. Қандай әдемісіз. Рахмет. Көрерменге қазір экран алдында отырған қазақстандықтарға не дайындасам болады, таң қасқа не ішсем, не жесем болады деген көрерменге қазір ұсынайықшы өзіміздің нұсқамызды, иә? Сонымен. Бүгін біз дайындайтын боламыз жеңіл түрдегі салат, енді таңғы асқа жеңіл тамақтар деген дұрыс қой. Сондықтан мен өзімнің бүгін авторлық салатым, өзімнің осы көптеген дастархандарды менің бірінші орын алатын салатым десем болады. Гармония салатын жасаймыз бүгін. Ол үшін бізге не керек? Бізге керек бүгінгі бізде салат жапырақтары, әртүрлі микс қып жасаса болады. Бізде бүгін мен шпинат, кәдімгі салат жапырағы, рукола қоса болады, роллероз қоса болады, әркімнің өз талғамына қарай. Біз қолда бар дүниемен мені жасаймыз. Және бұған бізге черри қызанақтары керек болады, алмұрт керек болады, кептірілген тауықтың төс еті керек болады, және пармезан сыр. Ірімшік грек жаңғағы, кедр жаңғағы керек болады. Және ең бастысы кез келген салатта ол бізде соус. Әр соус өз салаттың дәмін береді. Сондықтан бұл менің авторлық салатым кунжут қосылған соус. Кунжут және де? Орех қосылған, жаңғақтар қосылған. Екеуін ғана, иә? Қаймақ па, әлде майонез? Бұны ішінде бізде қосылады. Кішкене майонез қосылады, лимон қышқылы қосылады, және дәмдеуіштер қосылады әртүрлі. Және ең бастысы ер азаматтарға сіздерге қасық керек болады жеу үшін. Сонымен? Неден бастаймыз? Мен де көмектесейін. Қалай бастаймыз? Ең бірінші міне, біз салат жапырақтарымыз бәрін тазалап жуып алдық. Осы салат жапырақтарын біз қазір қолменен үзіп, дайындап, салып аламыз ыдысымызға. Және біз қызанақтарды ұсақтамай, осылайынан бас жағын алып тастап, ортасынан бөлсеңіз болады. Көрсет жерсеңіз, манекенің басын алып тастап. Басын алып тастайсыз, және екіге бөлесіз. Лайынан ба, лайынан? Жоқ, осылай бөлгеніңіз дұрыс. Жақсы, түсінікті. Мен де көмектесенші, мен жапырақ жұлу қолына келесі сияқты. Әрі қара қиын болып кететін секілді. Жақсы, рахмет. Қалай жұлу керек бұны? Қатты жерін алып тастайсыз, жұмсақ жағынан бастап. Қатты ұсақтамаймыз, ірі. Ұдысқа салғанда ол бізде салатымыз көтеріліп, әдемі болып тұру үшін. Ал енді кейбір ингредиенттерді дейміз бе, қоспаларды ауыстыруға бола мекен? Мысалы, үйде кәдімгі черри қызанақ болмаса, қарапайым қызанақ? Қарапайым қызанақты қосса болады, әрине ауыстырып, өзіңіздің қолыңызда қандай құрамы болады осы салатын, солай жасай берсеңіз болады. Түсінікті. Біз қазір бір порцияға арнап жасаймыз. Негізі, біз әдетте YouTube-қа кіріп қараймын. Оп-оңай таңғы асын жеңіл, тез қалай дайындауға болады деп, ингредиенттерін қарасаң, білмеймін енді, Африка түйе құсының жұмыртқасының қасында жатқан шөпті қосамыз деп табалмай жатамыз. Қазіргі заман енді бізден дүкендерде барлығы бар. Өте біз өте керемет заманды өмір сүріп жатырмыз. Бұрынғыда емес, бұрын біздің ата-анамыздың өмір сүрген кезінде бұл сырлар, кептірілген тауық еті деген мысалы, черри қызанағы бала кезімізде біз көрмегеніміз ғой енді. А қазір барлығы бар. Алдын ала алып қойып, ертерек үйде тұрса, кез келген жасап. Ірімшікпен қазір неше түрлі осы жетеді. Жетеді бізге бір. Неге порцияға бізге жетеді. Орластыру керек пе бұны? Және міне біз пармезан сырды өте жұқалап турап аламыз. Жақсырақ өтетін сияқты. Өте жұқалап әдемілеп турап аламыз. Жалпы мұны дайындауға қанша уақыт кетеді егерде дәл осындай түсіндіріп біз сияқты қасыңызда адам тұрмаса, әуре болмасаңыз қанша уақыт кетеді? Маған дайындауға енді әртүрлі көлеміне байланысты, егер 2-4 порция болса, маған бір 10-15 минут. 10-15 минут жетеді. Өте жылдам дайындалатын, қолдарыңызды үйретіп алсаңыздар. Ірімшіктің басқа да түрлерін қолданса болады? Болады, егер пармезанды ұнатпайтын кісілер болады, өйткені әркімнің талғамы әртүрлі. Тауықтың
тауықтың да кез келген түрі жарай бере ма? Негізінде дәміне келу үшін бұл кептірілген болғаны дұрыс. Кептірілген қазір қиын емес, кез келген жерде сатылады. Халал түрде болады. Енді білуімше, бұл салатыңыздың жалпы басты құпиясы осы соуста сияқты, иә? Соуста болады. Кез келген салаттың дәмі ол соуста болады. Мұны ең жақсы жері қуырып, қайнатудың қажет жоқ сияқты, иә? Жоқ, бұл жерде бәрі дайын өнім. Бәрін дайын, тек қана араластырып. Тазалап? Жоқ, тазалап келген. Қызанақ дұрыс кесе? Жіңішке, жіңішке ғып, осы жартысы бізге жетеді. Бір неге мен жаңғақты үгітіп алайын. Өзіңіз аспаз ретінде таңғасқа не жейсіз сонай? Мен аспаз ретінде өзім ірімшік сүзбесін жегенді ұнатамын. Қабір қаранан мен, және қайнатылған жұмыртқа көп жеймін өзім. Жылы су ішемін, таңертеңгілік. Қолда не бар, соны жейміз аспаз деп. Бәрі ойлайды ғой, бәрі бір дәмді тамақ күнде жейтін шығарсыз деп. Бізде қарапайым. Ауылдан келген майды да жағып жейтін күндер болады. Нан мен майды да жейміз. Аспаздарда қарапайым адам дейсіз. Әрине, әрине. Шолпан ханым, енді сізбен жақынырақ танысайықшы. Негізі мамандығыңыз осы нақты аспазшы, иә? Менің мамандығым негізінде мұғалім. Информатика пәнінің мұғалімін бітіргенмін. Өзім Қарағанды университетінде бітіргенмін. Одан кейін, бірақ енді шынын айтсам, мамандық бойынша жұмыс жасамадым. Жаныңызға осы жақын болған сияқты, иә? Мен өз бала кезімнен жақсы көрем. Ас үйде, анамның қасында. Мен анам асты өте дәмді жасайтын кісі. Көріп отқан кісілер, танитын кісілер болса, біледі мен анамның қолынан қанша ас ішкен. Мен әкем өзі аңшы кісі, аңға шығып тұрады, далаға шығып тұрады көп. Онда сіз қойдың етінен, қырғауылдың етінен көп деген тағамдар дайындай алатын шығарсыз? Дайындаймын, кез келген еттен ас дайындай береміз. Дәл осындай жаңғақты енді үгіту керек екен, е? Иә, енді ірілеп салғаннан көрі, үгітіп салған жақсы. Тағы бір рет қайталап өтейік. Мінекей, қолда бар шөптерді осылай турап, ұсақтап, шараға салып, чери қызанағын осылай жартылай ортасынан бөлдік. Бір 5-6 қызанақ кеткен сияқты, және де алмұрттың жартысын ғана осылай тіліп-тіліп қойдық. Енді? Әр құрамды кез келген 80 грамм, 100 граммнан кетеді құрамын айтып кетеді мұсақ. Жалпы салаттың максималды салынатын мөлшері өзі 400 грамм, 450 грамм сондай болып кетеді порцияға. Енді әрі қарай? Енді міне осыны біз барлығын араластыру керек. Әдемілеп, қыздарымызға салатын боламыз. Ең алдымен төс етімен пармезан сырымызды, ірімшігімізді әдемілеп салып аламыз. Ал мен оны негізі араластыратын салат деп ойладым. Бұл жерде ендіға араластырмаймыз. Осы үлкен ресторандарда үлкен дәу осындай ыдыс алып келеді. Және тағам ортасында ғана кішкентай болып тұрады. Көңіліңізде шықпай қалама. Иә. Ол енді не дейді, тәбетті шақыру үшін бір жағынан. Үйіп төгіп салмайды. Европалық әдіспен дейді ғой, қазір көбінесе солай болып кетті ғой. Солай қып салып береді. Бірақ енді мен өзім банкеттің повар болғандықтан тойларға шығам. Оның ішінде қазақы тойларға көп шығам. Бізде порция әдемі, молынан болу керек. Мен өзім соған үйренгенмін. Ол тәбет шақыру үшін, оның да мән маңызы бар, иә? Әрине, әрине. Енді ол жерде минимализм болады ресторандарда. Үнемдеу жағы бар, минимализмі бар. Сол жағынан ол кісілер енді солайынан салып береді ғой. Иә, бірақ бағасы жағынан. Бұл зәйтін майы. Зәйтін майы. Кішкене, міне, біз жаңағы шөптерімізге бүйтіп сеуіп-сеуіп аламыз. Иә, құрғақ болып қалмау керек мүлдем. Тұз, бұрыш деген нәрселер қосыла ма? Оның бәрі бізде соуста бар. Біз үстінен қазір үстіне соусты құямыз. Соустың дәмі мен, мысал, кептірілген төс етіміз дұзды болып келеді. Пармезан сырымыздың дәл сәл өзінің дәмі бар. Сондықтан бәрінің, сол себепті де бұл гармония деп аталады. Әр түрлі, мысалы, енді мұна алмұртымыз тәтті, мынау дұзды деген сияқты. Кейбір кісілер ойлап отыру мүмкін, бұл қалай үйлеспейтін шығар деген сияқты. Қалай үйлеседі бұл деген сияқты. Сол себепті де аты гармония болып аталады.
бірақ дамы өте керемет. Зәйтін майымен біздің шөптерімізді араластырдық. Дым қиын емес, әзірге қиын емес. Бұл жерде ең қиыны дүкенге барып сатып алып келді. Енді мен алмұртымызды үстінен салып шығамыз. Қазір біз әрлеп жатырмыз. Әрлейміз. Салғанда да қалай болса солай сала салмаймыз. Бұл бізде жаңа сайтқандай тәбетті шақыратын. Өзің бір әдемілігі мен. Көргім келіп тұр дәмін. Көріңіз, көріңіз. Көрмеппін. Бұл жерде тек қана мені кезгелген сатты бүйтіп сала салу емес. Бұл жерде дәрумендер бар. Жайтып кеткен соусымыздың өзі Е витаминіна толы. Күнжут дегеніміз бізде Е витаминіна толы жаңғақтың бір, дәнектің бір түрі болып келеді. Сол себепті де бұл салаттың пайдасы да көп. Және міні енді үшіне чери жаңғақтарын әр жерде. Қызанақтарды. Ой, қызанақтарын кешіріңіздер. Енді Шолпан ханым, сіз жаңа айттыңыз ғой, тойға дастархан жаямыз. Кейтеринг деп аталады бұл нәрсе, иә? Иә. Сондай кезде жалпы басыңыздан өткен бір қызықты оқиғалар жайлы айтып берсеңіз. Қызықты оқиға өте көп болады. Өйткені қанша адаммен жұмыс жасағаннан кейін әртүрлі жағдай болып қалады. Әртүрлі адамдар. Иә, мен бір есімнен кетпейтін, осы күнге дейін бір күліп алатын бір оқиға болды менде. Былтырғы жылдары мен Қарағанды қаласында жұмыс жасадым. Сол жақта тұрдым өзім. Сол кезде кешке қарай жолдасым екеміз бақшада қыдырып жүрсек, кешкі сағат 10:30 кезі WhatsApp желісіне бір қыз бала жазып тұр. Сіз маған бүгін хабарласпадыңыз, ертең тойға келесіз ба дейді. Мен түсінбей жатырмын, ойланып қалдым. Бір жағынан енді ана кісіге де сыр бермеу керек, өйткені клиенттер әртүрлі болады. Біреу дұрыс қабылдамай түсінбей қалады, енді уайымдап қалады. Той жасап жатқан соң әртүрлі уайым болады ғой. Сосын мен білдіртпедім да, жоқ әрине деп жаздым. Сосын мен айттым, сіз маған меню жібере салыңызшы, как раз сізге жазайын деп отыр едім. Салыстырып жіберейінші, дұрыс па бір нетіп жіберейін деп. Ол кісі менюді жіберді, уақытын жіберді. Есіме сарт түсті, ол кісі маған бүкіл продуктыммен мен барып стол жасап беру керек болғанмын. 50 адамға, аз емес, бір 10 емес, 20 емес, 50 адам. Содан сағатқа қарасам 10:30, 11 болып қапты, 11:30-да дүкен жабылады бізде. Ішіп отырып, жаңағы дүкенге барып, бүкіл затты ала салып, ол жерде соткам отырып қалды жаңағы кассаға келген кезде. Ол жабылайын деп тұр, әйтеу сонымен алып шығып, түнімен таң атқанша жаңа заготовкасы дейді ғой бізді, ертерек дайындап, барлығын таңертең дым болмағандай бардым да сағат 7-де тез-тез-тез түске дейін столдарын жасап бердім. Ол кісі дым білмейді, мен ұмытып кеткенімді да білмейді, енді ол кісі уайымдамасын деп жатырмын ғой. Сөйтіп дастарханымызды жасап, құдаларымызды күтіп, тойы керемет өтті. Біткеннен кейін айтып жатырмын ғой, ол кісі өзі таң қалып жатыр, сіз қалай қорықпайсыз, қалай сыр білдірмедіңіз маған деп, мен айтам, мен сізге айтсам сіз қандай болар едіңіз деп күліп жатырмыз. Сондай жағдай болады енді. Нағыз маман дейсіз ғой енді. Шыршамызды әрлейік. Міне барлығын салдық, шөптерімізді салдық, барлық дүниесін бетінен салдық. Енді бізге үстінен жаңағы соусымызды құямыз. Қай көлемде қанша көріп алыңыздар. Әйтсе соус осында қосып алар өте маңызды болып келеді. Айналдырып отырып саламыз. Әр жеріне тигізіп, көптің де керек емес, артық салып та керек емес. Соустың құрамын тағы бір рет айтып жіберіңізші. Соустың құрамы енді бұл авторлық болғаннан кейін мен үстірден айтып кетемін. Жоқ, айтып кетемін. Күнжіт майы қосылады, күнжіттің дәні қосылады, лимон қышқылы қосылады, кішкене майонез қосылады. Және тұз, бұрыш сияқты әртүрлі дәмдеуіштер қосылады. Соныменен бұл жасалынады. И осы өзімнің салатыма, осы салатқа арнап, осы соусымды мен қосамын үнемі. Енді жаңғақтар ғана. Енді жаңғақтар қалды. Үстіне міне грек жаңғағын сеуіп шығамыз әдемілеп. Иә, енді Құдайберген жалпы айтамда, аспазды шақырған сайын екеуіміз ғана тамақ жейміз, бүкіл біздің шығармашылық топ бізге қызығып қарайды. Енді дәл қазір жаңғақтың түр-түрін араластырамыз. Құдайберген, мен саған айтып тұрмын ғой. Аха, иә. Екеуіміз тамақты жей бермей, оператор ағайымыз шақырамыз ба? Шақырамыз ба? Шақырық, иә. Дәмін көрсін. Болады ғой, иә? Әрине, әрине, әрине.
Я жаңғақтың түр түрі. Мен шынды айтайын шырша есіме түсіп отыр. Қыстың кезінде шыршаны дәл осылай әрлейтін едік қой. Ойыншықтарды салып дәл сол секілді. Иә, енді дегустаторымызды шақырсақ. Иә, мысал. Айбын ағай келе қойыңыз. Айбын ағай, біздің оператор келіңізші. Келіп дәмін көріп, неке арай өзің ұсыншы. Шынайы бағасын беріп жіберсеңіз. Таңғасы іштіңіз бе? Шанышқы. Таңғасы да ішпепті, неке әдейі. Қалай болды екен? Қалай араластырып жеу керек мұны? Әр ұнаған ингредиенттерді алып алыңыз. Барынша теріп-теріп. Арай, айбын ағамызға микрофон түсінәкші, қанша дәмі қалай болыпты. Я енді қыз жеп алсында. Дәмді ма? Қалай болды? Несімен дәмі, несі ұнады? Шыныңыз айтыңыз. Соусын дәмі ерекше екен. Болды ма? Авторлық дүние болғандықтан. Үйге барып әзірлеуге боламайынды қазір, күнделікті. 15 минут уақыт кетті. Үйде негізі, үйде болама осындай тағамдардың түрлері. Кептірілген тауық етінің төсі деген секілді дүниелер. Кептірілген болмайды, арнайы алу керек. Қалған бары, иә? Алу керек. Құрметті көрермен, расымен біздің барлығымыздың үйімізде алмұртта, жаңғақтында, қызанақтында түр-түрі бар, сондықтан қолдансаңыздар болат. Біздің операторымызға да ұнады, айбынға да. Ашылсын. Дәл осында енді таңға асымыздың дәмін көріп, тұрып, тұмса табиғатқа сапар шегіп келейікші. Шолпан ханым, сізге рахмет келгеніңізге, күнде енді осына дайындайым деп, сізге уәде бермей қой, бірақ дегенмен де тұрсам. Бірекі ауыз бір сөз айтып кетсем, ренжімесіздер. Бүкіл қазақ елі көріп отыр. Мен өзі Қарағанды облысы, Ақтоғай ауданы, Сәуле ауылының тумасымын. Сәлем жолдайсыз. Сәлем жолдағым келіп тұр. Ерекше жерлестерімен неге? Өйткені біздің ауылымыздың ауыл күні өтті. Ауылымызды үлкен мерей той болды, үлкен шаралар өтті. Сондықтан құттықтағым келіп тұр жерлестерім, Сәуле ауылының барлық үлкендері, жастары, барлық жерлестерімді ауыл күнімен құттықтайым. Ауылымызда мереке, той, береке бола берсін деп айтқым келеді. Рахмет. Сіздің де күніңіз сәтті өтсін, Шолпан ханым. Рахмет. Көп-көп рахмет.